Достар, сәлем, сәлем! Біздің каналға қош келдіңіздер! Бүгін бізде влог болайын деп жатыр. Бізге бүгін бір ай болды. Қазір далаға шықтық. Далада осындай новый айфонмен түсіріп жатқан соң, бірінші видео новый айфонмен. Қазір папамыз келе жатыр. Біз қазір бірінші өйстіп тамақтануға келдік. Мынандай Бьюти Маниядан жігітіме айфон алдық. Қазір ашып көрсетейін. Осындай, міне, жігітіме подарка. Айлығымыз түсіп ютубтан, осылай жүрміз. И еще бізге мынандай не берді, пробник осындай. И осындай, осындай екі пробник берді, екі балаға беретін. Жақсы болды. Ютубта айлығымыз түсіп, осылай жігітімізге подаркаға одеколон алдық. Рахмет. Ал бізге ас болсын. Мынандай паста алдық. Қазір бірінші дәмін жеп көрейін. Қандай екен, күшті ма? Дәмді. Бисмилла. Дәмін көр. Күшті дәм. Мынандай Да? вкус. Күшті? Мощный, Бисмилла. Күшті екен мынау, вообще күшті екен. Егер осы тамақ істейтін, картошка өзіміз тойып кетіп, үйде тамақ істеп, картошка жемей. Мына жақта мына бала кән, не ішіп жатсың? Қуасың ғой сен, иә? Сейчас Таңсұлуға шомылдырамыз. Бүгін бізге бір ай, иә? Иә. Соны Evet. картошкамен не жеймін деп отырғандай. Мамам Ет çıktı. қуырып. Мама, мама, Ал, ал. мама, мама. Ей, оны қоспа, жаман ғой. Bir boyu. Достар, қазір біз Таңсұлу қызды шомылдыратын боламыз, иә? Ya. Шомылдырып, еще біз андай не заказ беріп қойғанбыз Ya. Таңсұлуға. Evet. Кішкентай бенто торт. Ya. Таңсұлу емес, в общем, қазір көрсететін боламыз. Ya. Фотосессия жасаймыз, иә? Ya. Потом далада қалып O dışı. Au. көп видео түсіретін боламыз бүгін. Абдумалик. Ал. Бүгін көп видео түсіріп тастайық, иә, балам? Ya. Қазір осыны қуырып, неге сұйық екен, потом шомылдырып аламын. Прямо күшті болып, ана етті сияқты тәтті болып піседі. Шомылдырып болғаннан кейін уже картошкасын салып жейміз. Ай, дауысын қараңыздар, дауысы деген күшті. Біз қазір шомылып болдық. Осындай балапанчик. Мамасы күшті қылып мынандай торт жасады Таңсұлу қызға. Бүгін бізге бір ай болды. Міне, осындай күшті киндер сюрприз. Енді қазір киімін кигізіп қоямыз. Міне, әдемі қыз болды, аппақ қыз болды. Біз осылай фотосессия істейін деп жатсақ, мына қыздың бүлдіргені, міне. И жан, тәтті ғой, торт сияқты тәтті ғой өзі, өзі тәтті ғой. Міне, киім бәрін бүлдіріп жатыр. Мамасына тағы да бір жұмыс тауып беріп, осылай енді бүлдірмей түсіреміз былай жанымен. Киндер сюрприз болып жатыр бізге бір ай деп. И жаным мен, алтыным менің. Тамағымыз пісті, міне. Қазір осылай Абдымаликтің досы келді үйге. Kuku da. Кока кола алып кел, бар, кока кола. Мына Айсұлу ютуб канал түсіремін дейді, бірақ не түсіремін білмей жүр. Hadi. Ал, жеңдер. Телефон таста, Абдымалик, тамақ жеңдер, тамақ жеңдер. Мына баланың кока коласы. В общем, короче, біз Кентауға бара жатырмыз ғой. Сөйтіп бара жатқан кезде и маған подругам бір күшті подарка берді. Маған болғанда Кәусарға берді. Ауыр. Ішінде шоколад, анау мынау бар дейді. Ашқым кеп бара жатыр. Иә, оны көтеріп не қыласың, өзі жүреді ол. Осылай қазір қыздармен жиналып, Кентауға бара жатырмыз, подругамыздың үйіне шайға шақырған. Кеттік, былай өтейік та. Айжанның үйінде, міне, Айжанның қамыры келіп, ет асып, арнайы бізге ет асып. Ота ет туралы. Осылай подружкаларымызбен бірге бас қосып отырмыз. Мен турай беремін да, қолдай. Күшті, мына аппетитный болып тұр. Мына Айжан қыздың сорпасы келді, өз қолымен істей. Кассамыз күшті болып тұр, Айжан. Міне, біздің Дубайдан келген, міне, шоколадымызбен шай беріп жатыр, шай ішейік деп жатырмыз. Қазір ішін ашып, дәмін көреміз. Дубайдан алып келген ғой подружкамыз. Магнитик тарқатып жатыр келіншектерге. Реніш жоқ, бәріне берді. Болды осымен. Болды. Егеміз. Міне, күшті, міне, мынандай дәмі күшті дәм. Шаймен ішейін деп жатырмыз. Бәрі басқаша екен, иә. Күшті дәм, иә. Арқасынан Дубайды көріп келдік. Бәріне жоқ. Тағы біреу барында, соның арқасында біз көріп алайық. Бәріміз алып қоя келеміз. Бәрінің атынан ерте. Құй, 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 құй. Жоқ, таза Дубай ғой, бір жалғыз қой. Басқа жерге барайын. Таза невозможно ғой, ысық болады. Күшті екен дәмі. Барғанның өзінде. Қазір распаковка болайын деп жатыр бізде. Міне, вау, осындай. Қазір ашамыз. Ой, мына жер. Қазір көрейін деп жатырмыз, ішінде қандай бар екенін. А, бисмилля, вау, міне, мынандай, міне, чай. А, мынандай не, А, тоже чай, мынау мед, мына жерде, міне, шоколад и мынандай стакан ба, қалай, кофе не. И астында Мерси шоколад. Міне, рахмет, күшті. Міне, бір отырып шай ішетін болдық өзіміз. Пиндоштан келіп қалыпты. Қазір біз бірге ашып тамашалайтын боламыз, бірге көретін боламыз. Так, мынау ашық тұр екен, осыны көрейікші бірінші. Мына не, мынау ішінде жеп жеңіл салмағы. Мә, мына ішінде не мынау? Қазір мынаны былай кесіп кесіп. Бүгін балдар сабақта, мен өзім ашып жатырмын, шыдай алмай. Достар, мә, мынаны қараңыздаршы. Осындай маскалар келді. Йо, достар, мынаны қараңыздар, қорқынышты. Көзі жанып тұр ғой мынаның, қараңыздар. Көзі ше басқаша түсті. А, жоқ, не екен? Көздің аяғы тесік екен ғой. Міне, не қолым. Мұрындары тоже тесік. Ужас, қорқынышты. Еще мынандай маска. Мә, достар, мына қараңыздар. Осылай видео түсіруге арнайы алдық. Қазір мына пакетикті ашамын. Вау, достар, менің нем келді, бутылкам келді. Мына қарай, күшті. Мына қараңыздар, Нуктың бутылкасы. Осындай кішкентай. Таңсұлу қызыма заказ бердік. Міне, күшті, иә, бутылка. Осындай заказ бердік. Мынаны ашқым келіп тұр мен. Бұның ішінде не бар? А, мына жерде тоже маска ма? Қазір көрейік. Ал бұның ішінен мынандай шықты, тоже ойын ойнайтын. Мынандай ғой. Осылай ойын ойнайтын. Мына жақта қол, аяқ қайсысы түседі, сонымен басу керек или аттау керек, сондай. Пока мен түсінбеймін, бүгін бұны балдар біледі. Міне, осылай балдар келгенде тоже бұны түсіретін боламыз. Бұны біз ойынға алдық. Коробкасы да әдемі екен. Коробкасы басқаша екен, мен ойладым басқаша деп. Мінекей, осындай. Достар, міне мынау, короче, баланың температура шыққан кезде басады. Осы алып жабыстырып қояды балаға. Еще тағы да мынандай нелер келді, мұрнына жабыстыратын. Балалар мұрны біткен кезде жабыстырады екен, по-моему. Как раз біздің баламыз мұрны бітіп тұр, соны жабыстырып қойсақ болады екен. Мына қазір переводқа салып оқу керек, не үшін екенін. Достар, қараңыздар, біздің печеньеларымыз келді. Міне, осылай тәтті печеньеларымыз келді. Қазір ашамыз. О, қараңыздар, достар, міне, қараңыздар, күшті, иә, осындай. Ал, достар, бізде қазір екі зат қалды ашылмаған: мына коробка и мынау. Қазір мен мынаны ашқым келіп тұр, ішінен қандай зат шығатынын көргім келіп бара жатыр. Бұл бізде андай неге жабыстыратын, терезеге жабыстыратын, айтпақшы, пленка. Осындай пленка алдық. Міне, қараңыздар, күшті, күшті, иә, матасы барлығы. И мынандай бар, қазір жабыстырамыз терезеге. Міне, біздің ең күткен затымыз — лапки. Осындай коробкада. Короче, мыналарын ашып, ішінен қандай заттар шығатынын түсіреміз. Пока мен түсірмеймін, ішінен күшті күшті заттар шығады бұның. Қазір түсірмейміз, кейін видеода көретін боласыздар, ішінде заттар бар. Короче, сюрприздер ғой. Міне, біздің бүгінгі видеомыз аяқталды. Осылай распаковка жасадық. Мына заттардың бәрі ұнады. Мынаны енді көретін боламыз. Особенно мынау ұнады. Мыналарды енді білмеймін, енді балдардың заказ бергендері олардың. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Бізге лайк басып кетіңіздер және де қолдап кетіңіздер. Сау болыңыздар.